Маңғыстау облысында Айқанат олимпиадасының аудандық кезеңі басталды. Байқауға республика бойынша 9-шы сыныпта оқитын 52 мың оқушы қатысуда. Сайдың тасында іріктелген үздіктер Қазақстанның және шетелдің жоғарғы оқу орындарында тегін оқуға жолдама алады. Бүгін мұнайлы аудандағы олимпиаданың салтанатты ашылуы өтті. Әйгерім Ашықбаеваның бейнематериалында. Айқанат олимпиадасы білім және ғылым министрлігі мен меценаттардың біріккен жобасы. Ерекшелігі сол, сайысқа тек шалғай мекендер мен ауыл балалары ғана қатысады. Үш кезеңнен тұратын байқауда оқушылар математика, физика, ағылшын және әдебиет пәндерінен сынақ тапсырады. Ауылдың балаларына әлеуметтік лифт жасауымыз керек деген ойдан туған Айқанат деген жоба. Осы Айқанат деген жобаның осы Маңғыстауға келіп, міне олимпиадасының ашылуымен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Бұндай мүмкіндікті жібермеу керек. Сіздерге тілейтініміз осы мүмкіндікті жібермеңіздер. Өздерің білімдеріңізді көрсете біліңіздер. Былтыр білім додасында еліміз бойынша 30 мың оқушы бақсынаған. Ал биыл қатысушылар саны 52 мыңнан асады. Өңірден қызығушылық танытқандар саны артып келеді. Өткен жылы 24 маңғыстаулық республикалық деңгейге өтсе, осы жылы 5 ауданнан жарысқа қатысуға 2484 бала өтініш білдірген. Республикаға барған 24 баланың барлығын 2 жыл бойы осы Айқанат қоры өзінің қамқорын алатын болады. Ол деген сөз, қазіргі 10-шы сынып, одан кейін 11-ші сыныпта біз осы 24 баланы ұбытыға дайындаймыз. Тегін. Себебі ұбытынан ерте мысалы жоғарғы көрсету үшін біз қазірден оның дайындықтарын тиімді және уақыт жүргізу керекпіз. Сондықтан қазір мысалы 24 баламен біз тығыз байланыстамыз. Нұрсұлтан қаласында іріктеуден өткен мұнайлылық қос жеңімпаз Көкшетауда білім алуға тегін грант ұтып алды. Бақшаба ма, бапшаба ма дегенде бұл күтпеген тосын сый болды дейді олар. Физика пәнін таңдап тіркелдім. Кейін бірінші, екінші турлар болып өтті. Үшінші турда барған кезде бізде тест алды бізден бөлек. Ол тесттің не үшін керек екенін біз білген жоқпыз ол жерде. Себебі бұл тест тек қана сіздердің деңгейлеріңізді анықтау үшін деді. Сосын сол жерден бізде тест алды. Кейіннен марапаттау кезеңінде марапаттаудан алдын бізге осындай Айқанатта Бурабайда мектеп ашылады, сендер соған грант ұтып алдыңдар деп тесттен 100 баланы іріктеп алды. Сол 725 оқушының ішінен 100 бала іріктеліп алынды. Біздің сол кезде қуанған соншалықты төбеміз көкке жетіп бір марқайып қалдық көп. Бурабай баурайында білім алуды мақсат тұтқанның бірі Жасмин Таштиева. Ол бүгінгі олимпиадада әдебиет бағытын таңдап эссе жазады. Эссе жалпы жазғанды өте қатты жақсы көремін. Кез келген тақырыпта өз ойымды өрбітіп жаза аламын деп ойлаймын. Әрине Бурабайда оқу ол әрбір адамның арманы деп ойлаймын. Солардың жолын қуып мен де осы мектепте оқығым келеді. Олимпиаданың бірінші екінші кезеңі ертең Түпқараған ауданында жалғасады. Осылайша республикадағы 165 ауданның үздік оқушылары қабілет пен қарымын сынға салады. Әйгерім Ашықбаева, Сәбит Амангелдіұлы, Каспий ақпарат.